Қош келдіңіздер арнама. Бүгін бауыры мазалап жүрген адамдарға бауырын тазалауға жақсы көмек беретін рецепт көрсетемін. Бірінші рецепт. Бір алма және асқабақтың бір тілімі және де бір қасық бал қажет. Тазаланған бір тілім асқабақты артынан бір алманы үкіштен өткеремін. Сонан соң блендерге салып, үстінен қайнатып суытылған 200 грамм суды құямын, және де бір шай қасық балды араластырамын. Енді осыны блендерден майдалап алып, сүзгіден өткеріп, іше беруге болады. Байқағандарыңыздай, бұл жерде асқабақ шикі күйінше пайдаланды. Қайнатылған, қуырылған көкөністердің витаминдерін жоятыны белгілі, сондықтан шикі күйінше пайдаландым. Асқабақтың дәмін білдірмесі үшін бал менен алма қосылып отыр. Ем болсын. Екінші рецепт. Екінші рецептке 100 грамм мейіз дайындау керек. Жуып, бірнеше рет жылы суда жуып, дайындап алған 100 грамм мейізді блендерге салып, үстінен қайнатып, суытылған 200 грамм суды құямыз. 200 грамм суды құйып, блендерді айналдырып, езіп аламыз. Дайын болған тұмбаны сүзгіден өткеріп, пайдалана беруге болады. Бұл жерде судың таза болуы маңызды. Фильтрден өтіп, тазаланған су болса, өте жақсы болар еді. Бауырға қуырылған майлы, ашы, тағамдар ұнамайды. Басқа ағзалар екеуден болса, ал бауыр жалғыз ғана. Түрлі дүкендегі сусындарды қолданбай, бауырымызды сақтайық. Сонан соң, ішіп жүрген судың сапасына көңіл бөлейік. Осы екі қоспа сусындарды таңертең аш қарынға ішкен пайдалы.